Өзге тағырыпқа ойсақ, қазақ көркен фильмінің қоржыны тағы бір жаңа туындымен толықты. «Hello, ауыл», яғни «Сәлем, ауыл». Жаңа фильм осылай аталады. Көзі қырақты көрермен қазақ киногерлерінің бұл туындысын комедиялық жанрда тамашаламақ. Жастарды әдептілікпен еңбекқорлыққа тәрбиелейтін шығарма жайында тілшіміз баяндайды. Ұзақтығы 1 сағат 24 минуттық фильмге түсу үшін 170-ке жуық жас ниет білдірген. Солардың арасынан әртістік қабілеті жоғары, үздіктер іріктелді. Басым бөлігінің кәсіби біліктілігі жоқ, әуесқой актерлар. Әртістердің өнер әлемінде тұсауын кесіп, көпке танылуына да аталмыш фильм ұйытқы болып, кемел келешекке жол ашты. Фильмнің атауы «Hello, ауыл» деп атадық. Өйткені авторлар солай креативтік жағдайда ойлады, бірақ негізінде фильмнің мазмұны бәстен тұрады, яғни бәстесу дейді былайша айтқанда. Бас кейіпкеріміз өте оқымысты, қалада оқыған, шетелге оқуын жалғастыруға ауылды былайша айтқан кезде ауылдың дәстүрін онша қаға бермейтін кішкене өзіне қатты сенімділеу жігіт болады, сол әкесімен бәстесіп қалып ауылда мұғалім болуға бет бұрады. Сол жақтағы болған оқиға. Туындының жарыққа шығуына облыстық жастар орталығы мұрындық болған. Мақсат дипломмен ауылға бағдарламасын насихаттай отырып, жастарды адамгершілікке, ұлтжандылыққа тәрбиелеу. Идея ең кішкентай жас актер Олжас Омаровқа айрықша әсер етті. Ол бұған дейін ел есінде томпақ деген атпен қалған. Бұл «Hello, ауылда» ойнаған рөлім қиындыққа соқпады. Өйткені алдында да мен көптеген киноға түстім. Томпаққа және «Өтелмес борыш», «Потому что Шымкентский», «Бәсеке» деген атты тағы да басқа кинолар бар. Және мен бұл кинода главный рөлдегі ағамыздың досының баласы ойнадым. Маған кино қатты ұнады. Фильмді түсіруге 5,5 миллион теңге жұмсалған. Қазақы ауылдың тыныс тіршілігі шеберлікпен суреттелген туынды алдағы уақыттарда мектептерде, жоғары оқу орындар мен арнаулы кәсіптік колледждерде тегін көрсетілетін болады. Сәл кейін телеарналарда жарық көрмек. Дидар Өмірзақова, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.